Ay Muhtar, Samal, saat 11 болды ғой, тұратын уақыттарың болды ғой. Ту, бір енемде жата тұрса болмайды ма екен? Самал, мамаға бар көмектес. Жатсақ не болады екен? Бір күн демалыста жатқызбайды екен бір. Анан істе, мынан істе, ерте тұрыңдар деп. Мамаға бар көмектес, ятпады ғой, мен құттай жата тұрайын. Жақсы. Сен жатсаң демалып ал. Жұмыстан шаршап жүрген сияқтысың. Жақсы, мен барып келейін ене. Мұхтар тұрмады ма? Ұйқыдан оятпадыңдар ма Мұхтарды? Жоқ, не оятқан жоқпын. Кішкене демала тұрайын. Түнде жай жақтым, кішкене демалып тұрайын деп жатқан жаңа. Оят, енді оны қазір оятыңдар. Бүгін әбетте жаңа менің құрдасым Айгүлдің 70 жас тойы бар. Соған барайын, тойға барайын, мені апарып, тойға апарып берсін. Аха, қазір оятамын. Әй, Самал, ей, мен мынау шашу балдарға. Балдарға да балдар шашу мынау. Не алып Балдарға берші шашу, ой тойдың шашу. Әй, балдар, мә, тойдың шашу, мә, той шашу, мынан қара құрт жең, мә, мынан қара шашу, мынау. Не ол? Қолдан істелген микроб барлығы. Жерден теріп алған шашудың бәрі. Жемек лас бәрі. Тойдың шашуы. Не ғайны өтсін соның бәрін алып кел. Лас соның бәрі. Жемек қолдан сығыл жерден терген заттың бәрі. Мынау деген. Ау, биткен жар, алма мойын ақсу. Ай, балдар, маман қайды екен? Шөлдеп тұрмай бір сұмшейін. Мына не істеп атырсың сен? Самалау, бұненің есі бірдемен ештеңе. Бірдеңе салдың ғой қалтаңа. Не зат салдың қалтаңа? Ештеңе істеген жоқпын. Қайдан салған жоқсың? Үй жинап жатырмын. Шаруамыз болмасын, не істесем өзім білем ғой. Бір бәлені ұстап тұрсың ғой. Мана балдарға үлгің ба көрсетіп тұрған. Онда іспен айналысып, кім көрінгенде еліктемей жөнің өзі. Оны есін састып мына үйдің ішінде. Екінші көрсетпе мына бәлені. Самал, мына бітпеген шымылдықты мен бітіріп тастағым келіп отыр. Енді осы шымылдықтың маған мына бір жері көңіліме қонбай отыр. Мына жерде әуелі екі қызылды осылай тігіп тастап едім. Ол кішкене ашпай тұрған сияқты. Сонана сенің қолыңдағы шымылдық сатып, арасына мынандай ақтан су қойып тіксем қалай болады? Ал, осыны жақсы көріп отырмын. Қалай қарайсың осыған? Болады ғой ене. Дәл анандай ақ пен қызыл ойып жүргізсеңіз, дайын шымылдық шығатсақ та осы жерге де қайталай қоясың соны. Ене сосын сізге бірдеңе айтайын деп едім. Осы тұрып отырған үйімізді сатып, қаладан бір жақсы үй алсақ, өзім үшін айтып отырған жоқпын, балдардың болашағы үшін, балдарды кішкене қосымшаға беріп қатынатсақ та, қалай ойлайсыңыз? Сен ол ойыңда да құптаймын ғой, былай қарағанда баланың болашағы үшін деп отырсың, бірақ баланың болашағы десең де, сол менің ойым, мынау өзім шалымның екеуміздің маңдай теріміз сіңген, салған үйіміз еді, бұл үйді тастап қалаға барып, 4 қабырғаға қамалып отырғаннан мына жерден бір азды көпті жиып терген пенсиямнан ақшам бар еді. Сол ақшаға бір жар мал алып, ойым сол менің. Соны жақсы көріп отырмын. Балдарға әрі сүт болады, әрі еңбек етеді, балдар көреді, таниды. Менің ойым сол ал. Құп көрсең де, құп көрмесең де. Неме осы үйімізді сатып, қаладан новый үй алып, үйімізді жаңартайық деп, балдардың болашағы үшін деп көндірейін деп отырсам, бұл мал алып, мал бағам деген ес. Көндіре алмайтын сияқтымын ғой. Жаным, не болды, көңіл күйің жоқ қой? Мана енеммен сөйлестім. Осы үйді сатып, қаладан үй алайық десек, көшпеймін, осы үйден кетпеймін. Мал асырап, мал бағам деп отыр ғой. Бұйырса алдағы уақытта көре жатармыз. Мамам деп, мамам бұл үйден көшіп ешқайда кетпеймін деп отыр. Осы үйде қалып, мал бағып, мал асырайым деп отыр. Менімен кетесің, болмаса қал. Мен баламды алып кетем. Сәлем, Самал, қалайсың? Жақсы, шүкір. Бәрі қалайсың? Аманшылық па, жайша шақырдың ба? Шүкір, жақсы, аманбыз. Қой, сол бая үйдің проблемасы да.
енем күн бермей, то анан істе, то мынан істе. Не істесем де жақпадым, білмеймін, түсінбедім. Сол бөлек шыққым келеді. Қалай ойлайсың? Қалай үй алып, қалай бөлек шығуға болады? Қаладан қалай жақсы үй алуға болады? Қазір қалада жақсы ЖК-лар бар ғой, солай ипотекамен үй алуға болады. Солай үй алып кетсем болады ғой. Сөйтсем болады екен олар. Номерлері бар ма, таныстарың бар ма сенің? Иә, мен саған жіберейін. Номерін алайық пен сенің? Алло, Алло, самал не істеп жатсың? жұмыста отырған? Анама мамса қойды, ала алмай қалдым, жиналысқа қатысайын деп жатырмын, өзің хабарласып жібере қойшы. Мен де жұмыстамын, сен жұмысың жұмыста, мен жұмысым емес па? Шеше сенікі ғой, өзің хабарлас, мен де қолым бос емес. Тазалап қояйын. Мінеке сендер жалғызсырамасын деп мына кеше мына гүлді де сатып әкелдім базардан. Ойбой, Құдай Самалжанымға әтір екен ғой, Самалжанымға әтір екен хабар алайын деп. Қазір есік ашайын. Сәлем бердік. Иә, Самал, кел отыр шай ішейік. Мен де шай жасайын деп жатырмын, шай іш кел. Не хабар, балдар аман ба, сабақтарына барып жүрме? Садиктеріне барып, сабағына барып жүрме? Әйтеуір бәрі де аман ғой. Балдарыңыз дін аман, бастары сау. Неге хабарласа бересіңіз бізге? Балаңыздың сізге хабарласуға қолы тимейді. Сізге не керек осы? Киіміңіз жоқ па? Тамағыңыз жоқ па? Тоңазытқышыңыз тамаққа толып тұр. Үйіңізде басыңызда баспана бар. Ішіне ремонтта бердік. Басқа не жетпейді сізге? Қарағым-ау, не жетпейді дегенің не маған? Мына қаңыраған, бос үйде отырғанның өзі қызық емес маған. Мен немерелерімді алып үйге кел. Мен немерелерімді сағынып отырмын. Осы бәріміздің өпір-шүпір бір жерде отырғанымыздың өзі қызық емес пе? Балдарымды алып кел, мен немерелерімді көргім келеді, сағынып отырмын. Қойыңызшы тіпті бір. Иә, бұл не дегені сонда? Маған балдарымды алып келсе, соның өзі бір дүние ғой мен үшін. Балам, не отырсың? Сабағыңды оқымайсың ба? Каз тұра тұр, Шәке. Балам, саған айтам. Дайындалып қойғам сабағыма. Құр отырғанша пайдалыспай айналыспайсың ба? Анам екеуміз сендердің болашақтар үшін еңбек етіп жүрік қой. Болашағым үшін онда әжемді алып келіңіз. Әкелем бұйырса. Қашан? Осылай айтқаныңызға уже 1 ай болды ғой. Әжең санаторияда емделіп жатыр. Әжем санаторияда емес, бұрынғы тұрған үйімізде бөлек тұрып жатыр екен ғой. Сен оны қайдан білесің? Кеше анамның біреумен сөйлесіп жатқанда естіп қалғам. Үлкендердің ісіне араласпа. Мен де өскенде сіздің істегеніңіз істемесін десеңіз, әжемді алып келіңіз. Сондықтан әр басқан қадамыңызды мен емес, сіздің басыңыз. Жаным, ботам, әжемді алып келеміз. Біз барлығымыз қара шаңырақта бірге тұратын боламыз. Білегін бесі қылған қарызбын ақшашына, жүрегін есі қылған жұмақтың бақшасына. Құлыншақтарым, келдіңдер ме? Кел, Алла. Амансыңдар ма, Құдай құлыным. Балы сөріп өлем ата-ананың парызы, бәрін үйретті өмір жолының әрізі. Самайыңа түскен ақшашының бір білек қарызы. Мамау, басымды сағын келіп төредім, өзің ғана жылғында. Балам-ау, мынау не қолыңдағы ұстап отқаның бір әдемі затта не ол? Содан алдың ба? Ой, талабың таса берсін, биіктен көріне бер құлыным. Әже, мен де математикадан олимпиадада 1-ші орын алдым. О, Құдай құлыным-ау, сен де 1-ші орын алдың ба? Зейінің арта берсін, құтты болсын. Әй, Сұңғат-ай, ана менің диванның үстіндегі шымылдықты алып берші маған. Самал келін, анау күнгі бітірем деп тігіп атқан шымылдығым ғой. Бітірдім, жақсылап бітіріп қойдым. Мынаны сандығыңа салып қой. Көзде бұйырса сандығыма салып қоямын. Рахмет, сау болыңыз.